Армағайын қайырлы кеш қымбатты көрермен, арнада Алдаспан. Біздің бүгінгі бағдарламамыз әдебиет пен адамзат тақырыбына арналады. Студиямыздың бүгінгі мейманы журналист, өнертанушы, күйші Дәулеткерей Атаулы Құсайынов. Дәулеткерей Атаулы, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Рахмет. Дәулеткерей Атаулы, барлық өнердің бастауында тұрған бұл сөз өнері. Жалпы сөз өнері әдебиеттің миссиясы не? Әдебиет сөз өнері сөз жоқ. Енді өнер дегенде Ахмет Байтұрсынұлына соқпай өте алмаймыз ғой. Біз енді әуелде Зейнолла Қабдоловтан оқып едік әдебиет теориясын. Жалпы адамзатта бес ақ өнер бар, бар болғаны. Бар болғаны бес ақ өнер. Оның ең біріншісі деп айтайық, рет-ретімен айтсақ, бұл сәулет өнері, архитектура. Өкінішке орай адамзат архитектура өнерін қазір ақшаға берді де, ол біз ойлаймыз сол архитекторлардың жұмысы деп. Ол архитектура өнердің бастауында адамзат қала салса, отырықшылық мәдениетке үйренсе, архитектура бірінші жүреді ғой. Үйді ыңғайлап салу керек әркім өзін емес, ансамбль. Мінекей, одан кейін сұңғат өнері, сурет, яғни жүйіпіз. Одан кейін музыка. Одан кейін жаңаға сіз айтып отырған сөз өнері. Сөйтіп жаңағы бес, осылай бес өнер. Бірақ мен ойлаймын, осы бес өнердің де түбінде сөз тұрады. Өйткені адамзаттың хайуанаттардың әлемінен бөлініп шыққанына ең бірінші себеп тіл. Тіл, сөз. Тілмен ойлайды, сөзбен ойлайды. Тіпті туа бітті мылқау болып тұрған баланың өзінде оқытпаса, ол ойлай алмайды. Ол да тек инстинкті ғана болады. Күйіп кетсе, шошып кетеді. Жаңағы бір нәрсені жарқ ете түссе қуанады. Бірақ ол аңдар да солай істей алады ғой. Бірақ жаңағы сөз сөйлемесе ол ойлай алмайды. Сондықтан бәрінің бастауында сөз тұрады. Міне енді ол сөз. Енді тірнек өнері, көрнек өнер дейді. Ол тірнек өнер бар, үстімізге киіп отқан киімнен бастап тұрмыста қолданып жүрген. Ол да өнер ғой. Киім тігу де өнер, ою қою да өнер. Ол да өнер ғой, бірақ олар тірнек өнер дейді ағам. Мынау көрнек өнер. Көрнек өнерінің бежеуі осы сөз. Ал енді осы сөздің әдебиет шығады ғой ішінен. Сөз келе-келе адам ойлай-ойлай келе, мына ой шексіз ғой. Енді сол ойды бейнелеу керек қой. Содан келіп тұрып, мына тұрмыста түрлі нәрселер пайда болады. Жаңағы біріншісі ол салт санамен байланысты, әдет ғұрыппен байланысты. Содан ең қысқартып айтсақ, соны ұшына кірбаса әдебиет пайда болады. Ал осының миссиясы не дейді шынында да? Адамның әдебиеттің басты миссиясы адам. Жаңағы бес өнердің де бәрін бейнелейтін адам. Тіпті музыканы, мына музыканты ренжуі мүмкін. Ол қалай сөз? Глюк деген композитор өткен, сол айтады. Музыка сол жанрға поэзия дейді. Сіз поэзияны түсінбесеңіз, поэзияның қадірін білмесеңіз, музыканы түсінбейсіз. Ол поэзия, музыка тілін айтып тұрған. Міне енді айналып келгенде сөз өнері жалпы әдебиеттің миссиясы адам. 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 Адамды тәрбиелеу. Адамның жанын тәрбиелеу, оның мына эстетикалық дүниені, восприятие, қабылдау дүниені, соны бәрін синтездеп келіп тұрып, әдебиет құралады. Оның ең негізгі басты миссиясы осы болған, осы болып тұр, осы болып қала береді. Басқа еш нәрсе де жоқ қой. Жалпы тәуелсіздік жылдарындағы қазақ әдебиеті туралы не айтасыз? Жалпы біздің қазақ әдебиеті ешқашан да тоқырауға түскен емес. Мен бір нәрсені айтайын. Тоқырауға түскен емес. Мына тәуелсіздіктің тұсында мынандай әңгімелер болды. Мен енді ол кезде есім жиып қалған адаммын ғой. Ойбай, жаңағы мына орыстарда сал жинейтін анау жаңағы айдауда болған, болмаса Сталин кезінде тыйым салынған еңбектер шыққан кезде, ойбай, мінекей біздің жазушылардың тартпасында әзір жатқан дүние болмай шықты. Біз әзір болмай шықтық, біздің айтарымыз болмай қалды деп. Мен ол әдебиетті сол әсіресе сол 90-шы жылдардағы әдебиеттерден өте көп оқыдым. Ол кезде көтерілмеген тақырып жоқ. Өте дәуірлеген дәуір. Иә, рас. Қай кезеңде де бәлкім оқырман кейде қалып жүретін шығар. Иә, бәлкім оқырман анау кеңестік дәуірде күнделікті тұрмысты бейнелейтін дүниелер болғаннан кейін сондай анау кішкене күрделі әдебиет оқуға дайын болмаған шығар. Бәлкім ол тек біздің ғана әдебиеттің басында емес, ол әлем әдебиетінің басындағы оқиға ғой. Тәуелсіздік жылдардағы әдебиет дегенде иә, қомақты қандай дүниелер айтады? Ойбай, басталған кезде Мұхтар Мағауиннің Сары қазақ. Сары қазақ. Сары қазақ деген кім? Орыс қой. Ол басына іс түсіп, пойыздан қашып, Қазақтың Бетпақ қаласын мекендеп тығылып жүрген адам.
ал әбден сынып кеткен атын қазақша қойып берген ол тіпті өзін орыспын деп ойламайды ғой шынын айтса ал енді революция орнайды төңкеріс қазан төңкерісі әйгілі ал қазан төңкерісі ауылды жаңағыдай айғай болып жатыр байларды қудалап жатыр ал бұны асырап бауыр басып жүрген қазақ бай енді ауылға барайын десе ұстап алады ғой сонда біледі ғой бірінші өзінің орыс екенін анау сені жіберер едім дейді де күмілшіп қалады сөйтсе түрі орыс қой енді оны ол ойлап тұр ғой мен ішімен ішім қазақпын деп түрі орыс қой сары қазақ ал соның қандай трагедияға айналып келеді осыдан артық қандай мүмкін болмаса оралхан бөкеевтің атау керек атау керек деген юрий фадеевна ол орыс юра ол орыс қой ең сұмдығы ол өлер кезде оның сандығынан аша шықпай ма кресі ол икона шықпай ма сонда ол өзі жаны шығып бара жатқанда шоқынбай ма түптің түбінде өзіне оралу ғой оралу ал оралу болғанмен сонда ана тағаны бар басқа да кейіпкерлер бар ғой оның ішінде оның ішінде ана маскүнем болып жүрген ол оқыған адам ғой қазақты сонда қарап отырсаң қазақтың ұйтқысын ұстап отқан кім нюра ғой нюра сол нюра нюраның моласын дейді ертең шайып кетуі мүмкін дейді ол шығарма кімнен келмек сұмдық қой сұмдық па идея ырқақтығысы бар дейсіз ойбай қандай керемет идея жаңағы біз енді қазір айтып жүрміз ғой дін дейміз ал дін десек біз оқшау бөліп алып біздің ғана деп жүрміз ғой сөйтсек адамды адамзатты біріктіре алатын асыл мұраттар бар екен ғой ол нюра неге олай істеп отыр нюраның қазақтың топырағында қарызы бар ғой мойнында өзін адал жары бар ғой соның аманаты бар ғой арасында мінекей сол дүниелерді алып келген шығармаларды оқымасақ өзімізге серт қой әрине болмаса рамазан тоқтаровтың бақытты құлдықтың ақыры ойбай бояси дейтін француздың атақты ойшыл өткен екен жалпы мына адам өз табиғатында бақытты болсам болды деп құлдыққа да әзір болады екен соны дәлелдеген ғой содан келіп тұрып керемет шығарма тудырмай ма болмаса бекежан тілегеновтің қара жел болмаса тұйық өмірдің құпиясы айта берсе көп қой сол осылардың бәрі әдебиет емей немене әдебиет болғанда да шедевр ғой кез келген әлемнің әдебиетінің шығармаларымен қатар қойып тұрып тең түсетін шығармалар әрине асып түспесе әдебиет туралы сіздің пікіріңізді білдік бір бірімізді оқу мәдениеті жалпы сауатты оқырман қалыптастыру үшін бізге не жетіспей жатыр сіздің көзқарасыңыз қандай мен былай деп айтқым келеді маған баяғыда бір адам енді өзімнің әжем ғой бүйдеп айтатын ол оқу білмейді ғой дәулеткер кітап оқу керек дейді кітап оқымасаң өзіңнің маңдайыңмен оқисың өмірді дейді кітап ұстаз ғой кітапта бәлен тағдыр бар ғой бәлен дүние бар ғой енді соны оқымасаң әрине өмірді үйретеді сені өмір үйретеді ғой қатал ғой өмір қаталдықпен үйретеді яғни маңдайыңмен соғылып үйренесің ғой бір жерге тарс етеді маңдайың бір жерге бардың тарс етеді маңдайың жар болғанша мына әдебиетті оқып үйренген жеңіл емес пе біреудің қателігімен біреудің басынан кешкен дүниесімен өзіңе ой тоқысаң жеңіл емес пе иә бұл қай елде де қай заманда да әдебиетті жаппай мүлдем массово дейді ғой культмасса дейтін де термин бар ғой бұқаралық жаңағы мәдениет деген олай болмауы мүмкін өйткені әдебиет қызық қой кейде өзінің заманына ұғына алмайды өзінің замандастары түсінбейді иә мысалы ойлаймыз ба абайды сол кезеңде бәрі аузын ашып осы піріміз болады ертең қазақ төбесіне көтереді деп абай өлгеннен кейін де жасыратын жоқ революция орнағаннан кейін кеңес үкіметі оны күресінге екі үш рет лақтырып тастаған жоқ па абай тозды абайды оқуға болмайды деп солай ма қайтадан қайтып алған кезі болды оны біз аруағын ғана күңірентіп жатырмыз абайдың өзі білген жоқ қой оны сол сияқты әдебиеттің де осындай жақтары болады бірақ әрине мына кітап оқу мәдениетін қалыптастыру керек кітап оқу мәдениетін бұл енді мына мектептегі ұстаздарға да байланысты кітапханашыларға да байланысты тақырып бар ғой мына мағжанның керемет шығармасы бар 1923 жылы жазған педагогика дейтін еңбек жазады ғой ғұмар қараш содан үш жыл бұрын жазады ғұмар қараш журнал шығарған адам ғой мұғалім деген бірақ енді мағжанға келейік сол мағжанның педагогикасында мынандай сөз бар әр адамның өзінің тілі болады дейді енді бұл балаларға жазып отыр ғой балалардың педагогиканы айтайын деп отыр ғой мұхаммед пайғамбардың сөзін келтіреді ішінде баланың да өзінің тілі болады сол тілде сөйлеу керек дейді сол сияқты күрделендірмей
баланы да баулу керек. Әдебиет кең үлкен ұғым ғой. Оның ішінде терең дүниелер де болуы мүмкін. Сөйтіп тақырыбын тауып беру керек қой. Тақырыбын тауып беру керек. Мен немерелерім бар. Кейде жаңа нелерін қарап отырамын. Сонда ішінен ауыр-ауыр сөздер табамыз. Сурет қыздардың қолтығында кетіпті дейді. Мен немерем сұрайды, да күлет, көз алдына елестетіп отыр, үшінші класқа барайын деп отыр. Жаңа қолтығында кетіпті дегенге. Ал Сәбит Досанов деген жазушы өтті марқұм. Қасқыр ұлыған түн, кемеңгерлік құпиясы, оның ар жағында драмалықта шығармалар бар. Сол кісінің өмірбаянын қарасаңыз, нешінші, жетінші ме, алтыншы ма сыныпты оқып жүрген кезінде Пионер дейтін журналға оның пішен шабу ұлтшылар деген мақаласы шығады. Кішкентай ғана әңгімесі. Сол бәлен жыл бойы ана тілін оқулығын түспеген. Сонда сол кездегі ана тілі оқулығын құраушылар Сәбит Досановтың жазушыларын қайдан біледі? Сонда қандай принциппен таңдаған? Балаға баланың көзқарасымен таңдап тұр ғой. Біз қазір әдебиетте балаларға балалар әдебиетін біз жасап бергіміз келеді ғой. Бәлкім міне осындай көзқарастарды кішкене өзгертіп, сол баланы жеріндірмей жаңағыдай күрделі сөздерменен шошып кететіндей қылмай тартып осылай тәрбиелеу керек шығар. Түптің түбінде қысқартып айтсам, әдебиетті оқу керек. Әдебиетті оқу керек. Әдебиетті оқымай болмайды. Дүниені жалпы қадыраға айтады Қадыр Мырзалиев. Атқан таңмен бүгін атты ғой бір. Міне кезде екеуміз отырмыз, ғұмыр үйіріліп байып бара жатыр екеш. Осы екі ортада өмір. Осы өмір деп аталады. Ал бұл өмір миллиардтаған жыл бойы солай. Біз кеткеннен кейін де миллиардтаған жыл бойы тап осылай қайталана береді ғой. Несі қызық? Несі қызық? Таң атады, тұрмыс, жұмыс, кешке осының арасынан махаббат табу, осының арасынан кәдімгі жарқылдап жүру, өміріңе қызығу, ол әдебиет соны саған алып келеді. Эстетика, жаңағы айтқан бес өнер, музыка алып келеді. Керек болса сәулет өнері алып келеді, сұңғат өнері алып келеді. Солардың барлығы мына өмірдің мәнін, не үшін жүргеніңді, не үшін ояндың бүгін, не үшін ояндың, не үшін қазір мінекей шамалы уақыттан кейін шайыңды ішіп алып не ғып жатайын деп жатсың, өйткені ертең тағы таң атады ғой. Сол таң бүгінгі таңыңа ұқсамас үшін не істеу керек адам? Міне өмірдің мәні, мазмұны, мағынасы, яғни хайуанаттар әлемінен айырмамыз бар ғой. Сана иесі дейсің. Сана, парасат қой. Сананың ар жағында парасат бар ғой. Үлкен парасат, гуманизм керек болса. Тіпті мынау бүкіл дүниенің ғажап екендігін түсінетін, ең және философиясының мықтылығы менің үлкен кісінің тәрбиесінде болған адаммын ғой. Сандығыңа кебінін салып қойып, обратный отсчет. Енді менің өмірім аяқталады деп күтіп отыру. Қандай терең мағына. Осының бәріне енді адам қызыққа тоймайды. Алға Бұқар жырауда бар ғой. Алтынды жұлдыз айдың орнын ұстап мінсе де, алтынды үйге кірсе де, ана жұлдызды аралап қызыққа тоймас адамзат. Тоймайсың ғой қызыққа. Бірақ қалай тоймайсың? Мен қазақ. Мен өз көзіммен көргенмін. Ана жұбайым екеуміз 90 жылдарда шай жоқ қой, соны қараймыз, ана шайды берсеңші, шай ішейін деп қойған ғой жаңағы, күліп отырады. Ай бүгін берейін, орнына салып қойыңдар қайтадан деп жаңағы, шайына дейін салып қойған ғой жаңағы. Сонда ода үлкен мағына жатыр. Өмірді осылай түсіну, өмірді осылай қабылдау, содан кейін жаратқанға басыңды иіп, иә мен болдым, иә мен мына бала шағымның алдында осылай жақсы бақытты күйімде кетсем арманың жоқ деп қою кімнің қолынан келеді? Ана кебінді ана жерге салып қойғаннан кейін адамның сөйлеуі жүріс тұрысы өзгереді ғой. Түсіндің ғой? Міне сондықтан осының бәрін алып келетін тек қана әдебиет. Дәулеткерей Атаұлы, жалпы қазіргі кезде жазушылардың арасында, әдебиет зерттеушілерінің арасында бізде әдебиет теориясы ескірді. Қазір бізде форма емес мазмұнға көңіл бөлу керек деген сияқты пікірлер айтылып жатады. Жалпы әр дәуірдің өзінің әдебиеті бар ғой. Сіздің пікіріңіз қандай? Менің жеке пікірім, мен бұл орайда консервативтік бағыт ұстанамын, қолданамын. Ештеңе де өзгербейді. Бұл әдебиет теориясы анау Аристотельден бастау алса, әрине заманына қарай жат. Өзі бір қызық қана деталь келтірейін. Дайсаку Иседа дейтін Жапонның ғалымы, бұл Шыңғыс Айтматовпен, Төреқұлымен сұхбат құрған, ол Шыңғыста бар ғой кітабында.
сол кісі айтады, 12 тақырып бар дейді. Жалпы әдебиетте 12 тақырып бар дейді. 12 тақырып дейтін көп пе, 7 миллиард халыққа, оның ішінде жүрген жаңағы бір ат төбеліндей талантты топ үшін, мен ойлаймын. Сол 12 тақырыпты 13-үшін Шыңғыс Айтматов қосты дейді, ең біреуінің тақырыбын қосты дейді. Ал 13 бола қойсын, 13 тақырып. Сөйтсек, біз тақырып көп, ойбай деп жүргеніміз 13 тақырып екен. Ал осы әдебиеттің құдіреті неде? Осы әдебиеттің құдіреті осы 13 тақырыпқа барған адам, тіпті арамызда жүрген бүгінгі осы жайықтың топырағын басып жүрген талантты ол қызымыз, аға-апаларымыз, әне қарындастарымыздың құбылтып осыған көзқарасты келуде. Ал теорияның міндеті неде? Теорияны Гетенің Фаустынан артық шым айта алмайды ғой. Теория сұрғылттау қой қарағым, ал өмірдің жапырағы жап-жасыл дейді. Теория сұрғылт дүние. Теория енді ол енді теорияның міндеті не? Теорияның міндеті жаңағы болып жатқан жаңалықтарға 12-10 шақ тақырып. Соған мен қосылдым айталық. Анам жырладым. Мен қалай жырладым? Мен өзіме дейінгілерге мен қандай бағытта болдым? Мен қай қырынан келдім деген дүниені сыншы болса. Осылай зерттейді ғой. Сондықтан мен ойлаймын, ол еш нәрсе де өзгерген жоқ. Сын мәдениетіне қалай қарайсыз? Өте керемет керек не, бірақ сынның болмай жататын себебі сыншыда білім жетпей жатуы мүмкін. Сынды тәрбиелеу керек қой. Оны оқыту керек қой. Оны жазушыдан да, ол жазушы өзінің әрине жазушы олы қой. Жазушы ақын өзінің шығармасын жазғанмен бұл сын, ол әдебиеттегі процестерден, әлем әдебиетіндегі үрдістерден болып жатқан дүниелердің бәрінен хабар болу керек қой. Сөйтіп келіп тұрып талдайды ғой жаңағы дүниені. Ол сыншы болуды оңай емес қой. Ол мына кешеуілдеп жатса, ол сынның бір жоғалып кеткеннің керек еместігінен емес, кадр жетпей жатуы мүмкін. Деңгей жетпей жатуы мүмкін. Сосын деңгейі бар адамдарда сынға көңіл бөлмесе, бұрын сын дейтін бөлім болды ғой кәдімгі үлкен сын. Ана жыл журналында болмаса жаңағы сын дейтін әдебиет және сын дейтін бірге жүретін екеу. Сондай болмауы да мүмкін. Сосын еңбегі бағаланбауы да мүмкін. Енді жаңағы көз майын тауысып, бәлен кітап оқып келіп, бүкіл әлем әдебиетін анау жаңағы әлем әдебиетінен, Жапонның әдебиетінен керек болса жаңағы келіп, дайындап, Урнис Какутагавадан бастап, келіп, Абе Кобеге дейін бәрін дайындайсың, ал сенің еңбегін ешкім бағаламайды. Еңбегін төлемеу де мүмкін, сондай дүниелер де болып кетуі мүмкін. Ал енді осы жағынан келгенде, мен өтініш жасар едім, мына әдебиет факультетінде оқытып жататындар бар ғой, сынға бейімі бар адамдар болады ғой өзі, сын ол үшін критический мышление деген бар ғой. Сын дегеннің өзі критика ғой. Талантты балалар көрінсе, бұларды кішкене бір ерекше оқытып, соған көңіл бөліп, соның болашаққа жұмысқа орналасатындай қылып, сосын сын керек қой. Жаңағы әзіл деп айтып өттім ғой. Осының астарында үлкен дүние бар ғой. Расында да жаңағы терминде естімеу де мүмкін ғой. Ал мына сыншы айтып отыр. Ойбай, сіз деген мінекей мынандай жаңалық алып келдіңіз ғой деп. Өстіп сыншы әрбір әдебиеттің туындысын, шығармасын, музыканың шығармасын сөйтіп талдап беріп отырса, одан оқырман не зиян шегеді, болмаса оны шығарып отқан адамға не зиян, тек қана пайда. Дәулеткерей Атаулы, сөз соңында біздің әдебиет сүйер қауымға Алдаспанның көрерменіне айтар тілегіңіз болса, мархабат. Алдаспан деген аты керемет екен хабардың. Алдаспан деген сөз қазақтың лексиконында өткен ғасырдың 70-ші жылдары ғана пайда болыпты. Алдаспан тарих қой. Неге? Бұл мынау Бейсенбек Кенжебаев бастаған шоғыр, үлкен шоғыр бар уақыт тығыз ғой. Соның ішінде Мұхтар Мағауин жаңағы жыраулардың есі тауып шығармады ғой. Сол кезде бұл кітаптың атын Алдаспан қояды, ана жырдан алып. Бір қызық деталь айтайын, сонда Ілияс Есенберлин көшпенділер жазып жатыр ғой, алғашқы кітабын жазып жатыр. Алмас қылыш деп шықты ғой, содан кейін Жантала, сосын Қаһар. Сонда Мұхтар Мағауинге өтініш жасайды. Сен мынаны берсейші маған, мен алмас қылыш емес, алдаспан деп қояйын. Мынау керемет екен, ана ішінде жыраулардың сөз көп қой, сен кітабын басқаша қой дегенде Мұхтар Мағауиннің жазғаны бар. Мен екі ақ рет өмірімде өкпелетіп алдым ұстазымды, Ілияс аға Есенберлинді деп. Мен бере алмаймын деп айттым, өйткені халықтың аманаты ғой, өзінің сол атымен шықсын деп алдаспан қылып шығардым дейді. Сөйтіп алдаспан міне біздің енді, яғни ол не деген сөз, біз жауһарларды бүйтіп іздеп тере берсек тұнып жатыр. Біз тілдік қорымыздың байытамыз десек, әдебиетте ана ауыз әдебиет жыраулар, оның бер жағындағы жазушылардың жаңағы мен бәрін қайдан атап өтемін, бірақ шағын хабарда солардың бәрінен терсек
керемет сөздің маржандары жатыр. Мынау алдаспан деген. Көрдіңіз бе? Бүгін сіздер өздеріңіздің хабарларыңызға қойып отырсыңыздар. Алдаспандай жарқырап өту үшін, алдаспандай жарқ жұрқ етіп сес болу үшін, сенің айбының болу үшін, сенің мынау қоғамда әлемдік қауымдастықта өзің орның болу үшін алдаспандай ұл мен қыз керек. Со алдаспандай ұл мен қыздың алдынан мынадай кітап түспесін. Рахмет. Біздің бүгінгі студиямызға келіп, алтын уақытыңызды қиып, рухани тұшымды әңгіме айтқаныңызға ризашылығымызды білдіреміз. Мінекей қымбатты көрермен, осымен бүгінгі алдаспан аяқталды. Арнада дидарласқанша, дін аман болыңыздар ағайын.